Мен сөйлеген сөзім бар. Бұл ем тарих үшін. Өзіңер көріп отырсыңдар ғой, комитетте болуы, жоғарғы кеңесте болуы, Мадумаровтың ұсыныстарын доғышқа қойғанда бір саналуы ғана кішілердің қолдауына ие болады, қалған жерде қолдауға ие болмайды. Тілекке қарсы шындай болып қалды. Құмтөр бұның чуысы ең басталады. Мына қараңыздар, бізде 300 миллион доллар кіреше табамыз деп 7 миллиард долларлық экологиялық катастрофаны мойнымызға іліп отырамыз. Бұл өте ұят мәселе. Айбағандай чоң мәселе. Мен жөнекөй елге түшінікті болу үшін қандай деп айтсам, қайнап жатқан қазанда аш бар да, ошол ашты біз алдық дейді. Жоқ, ашты алған жоқсың. Ашты алар алып кетті, қалдығын сен қалдырдың дағы, ем ошол қалдықты жеп тұрып, қайра қазанды өзің тазалап жуғышың керек та. Қанты түшіндірейін башқа, тақыр түшінбей қойды да, құмтөр бізге өтті деп баяғындай ашық қиқырық салып жатқандарға айтып отқаным ұшыл, құмтөр өтті, бірақ бүтіндей қайғы қапасы менің өтті. Бүтіндей жаратылышты талқалаушылық тұрын бүтіндей бардығы бізге өтті. Біз аларға акцияны бердік дейді. Ал біздің қырғыздың акциялары менен қошо Монголиядағы дүйнөнүн башка жердеги алтын кендерин алар сатып алды. Алар бүргөнүн ичегисине быжы куйган адистер. Жөндөн жөн эле кыргыз талап кылып атат деп өздөрүнүн оокаттарын таштап кетпейт. Биз эми тирекке каршы ушундай калк экенбиз да, кубанычыбыздагы эки күн, кайгыбызда эки күн. Бир нерсеге өтө каттуу кубансак эки күн, үчүнчү күн изде калбайт. Каттуу кайгырсак дагы эки күн, үчүнчү күн изи калбайт. Ошондуктан бул оор маселе биздин башыбызга бир балей болуп калат да. Эми элестетсеңиздер, 300 миллиондон жылына киреше алып турган болсок, канча жылда 7 миллиард алабыз? Муну элестеткиле. Экинчи жагын 7 миллиард доллар коротуп ошол бузулган, тытылган жерлердин, мөңгүлөрдүн, тоолордун баарын биз калыбына келтире алабызбы? Құмтөрде тытылған жерде емес, Бишкектің жыртық тешік жөө басып жүрчү жолдорун оңдой албай атабыз. Анада Кытай келип оңдоп берип атат. Мындай реалдуулукту айтып койсоң аябай жаман көрүнгөн мезгил болуп калды, ага карабастан айтышыбыз керек. Бул өтө оор маселе, мунун чыры да, мунун сыры да алдыда.